Латын қарпын бүгінде әлемдегі 30-дан астам ел қолданады. Бұл мемлекеттер экономикалық жағынан да, технология тұрғысынан да жақсы дамыған. Сондықтан Қазақстан латын әліпбиіне көшу арқылы жоғарғы технологияны жедел игеруге жол ашады. Қытай орталық ұлттар университетінің философия докторы Учуке осындай пікірін айтты. Оның пайымдауынша, қазіргі таңда Қазақстан әлем таныған ілгері елге айналып келеді. Президент Назарбаев Қазақстан Республикасының латын алфавитіне көшуіне байланысты жарлыққа қол қойды. Бұл көрегендікпен жасалған орынды шешім болды. Әлем елдерінің арасында 30-дан аса мемлекет латын әліпбиін пайдаланады. Көпшілігінде экономикалық, жоғарғы технология саласы жақсы дамыған. Ал Қазақстан үшін латынға өту жоғары технологияны одан әрі жылдам дамытуға мүмкіндік береді.